Selamatsızlar mı hürmetli okurmanlar? Sizlerle birge matematika pәнінің оқытушысы Алсейіт Амангелді Гумарович. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы тік төрт бұрыш пішінді жер үлесінің ауданы. Бұл математикалық сауаттылықтың есебі. Есептің шарты: тік төрт бұрыш пішінді жер үлесінің ұзындығы 3200 метр, ені 150 метр. Оның ауданы неше гектарды құрайды? Мұқият болу керек. Тік төртбұрыш пішінді жер үлесінің ұзындығы мен ені метрмен берілген, ал ауданды гектар арқылы сұрап отыр. Шешуі: тік төртбұрыштың ауданы оның екі өлшемінің көбейтіндісіне тең, яғни ұзындығы мен енінің көбейтіндісіне тең. Олай болса, біз есептің шартындағы 3200-бен 150-ді көбейтеміз, нәтижесінде 480 мың квадраттық метр деген жауап аламыз. Қайталап айтамын, бізде ауданды гектар арқылы сұрап отыр. Яғни біз метр квадратты гектарға аударуымыз керек. Өлшем біріктерінің арасындағы байланыстарды жақсы білу керек. Бір гектар дегеніміз ол 10 мың квадраттық метр. Олай болса, біз мына метр квадрат арқылы берілген ауданда 4 нөлді алып тастауымыз керек. Сонда бізде бұл жер телімінің ауданы 48 гектар деген шығады. Сонымен есептің жауабы 48 гектар. Құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта математикалық сауаттылықтың бір есебін талдап, толық жауабын алдық. Есеп қиын емес, бұл математикалық сауаттылықта және математикада кездесетін есеп. Бұл жерде екі ақ нәрсені білу керек. Бірі тік төртбұрыштың ауданының формуласы, екінші аудан өлшем бірліктерінің арасындағы байланыс. Дәлірек айтқанда, бір гектарда неше квадраттық метр бар екендігін білсек болғаны. Егер осы есеп, осы тақырып бойынша ұсыныс пікір ескертулеріңіз болса, комментарияға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Каналға жазылмаған оқырмандар болса, каналға жазылыңыздар. Мен бұдан әрі де математика мен математикалық сауаттылықтың есептерін талдап каналға жүктеп отыратын боламын. Егер материал ұнаса, лайк қойыңыздар, ұнамаса, дизлайк қойыңыздар. Осы бейнеролик туралы, осы сабаққа қатысты өздеріңіздің пікірлеріңізді комментарий бөлімінде қалдыруларыңызды сұраймын. Мен үшін сіздердің әр пікіріңіз маңызды. Менің әрі қарай жұмыс жасауыма үлкен көмегі болады деп есептеймін.